Барлықтарыңызға сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, FIFA арнасы. Достар, бүгін бізде пактар ашамыз. 80 плюс пактар. Мен оларды қазір ашып тастадым. Короче, мынандай 80 плюс пактар. Осындай пактарды қазір видеода көретін боласыңдар, кімдер түскенін. Сондықтан осы видеоны аяғына дейін көріңдер. Керемет пактар болды. Үштен 3-4 пак болды, иә. Соларды көріп кетіңдер. Ал видеоны кеттік. Короче, достар, өздерің білетін шығарсыңдар. Осы Тотида 80 плюс пактар береді. Соны қазір бірге ашамыз. Кім түседі екенін бірге көретін боламыз. Және бізге Окампус деген простой ойыншы түсті. Мақұл. Жарайды онда. Ал, достар, бізде екінші пак. Екінші пакта бізде дейтін керемет. Мына пакты ашқан едік бағана. Мынау ма? Ендігі осы пакты ашамыз. Бұл ойын, бұлдан енді қымбаттау ойыншылар керек. О-хо-хо-хо. Рахим Стерлинг, достар. Рахим Стерлинг ұстап алдық. Тамаша. Енді жақсы Рахим Стерлинг. Бұндай ойыншы күтпедім негізі 86-ны. Бірақ түсті бізге. Жақсы. Ал, достар, манағы екі пактан кейін мен осы пакты ашайын деп отырмын. Бізде көптен бері видео шықпай кетті, иә. Мен бұл видеоны так 6-сы күні түсіріп отырмын, иә. Бұл видео менде 8-і, 9-ы күні шығуы мүмкін. Сол кездерде. Так. В общем, айтқанда, достар, менде проблема болып тұр. Жүктеу жағынан. Өйткені менде бізде Wi-Fi мен кіріп жатқан жоқпын. Мен біріншіден өзімнің мегабайтыммен кіріп отырмын, дұрыс па? Сол енді мегабайтым күні бітейін деп қалды. И мен 8-і күні, 8-і бітеді, и сол күні мен салып тастаймын тағы мынау тариф. Мен сол кезде жүктейтін боламын бұл видеоны. Егер ұзақ видео шықпай кетті дейтіндер болса, мен жаңағы түсіретін нәрсе таппай қалдым мен. Солай 8-і ме, сол күні шығаратын боламын. Енді сендер 8 күні көріп отқан шығарсыңдар, да? Или 9-ы. Так. Ашамыз енді. Көрейік. Бұл жерден бізде ойыншы шықса, мен қатты қатты таңғалар едім. Достар, біз бірінші попыткіден, достар, біз ойыншы ұстап алдық. Ема, базар жоқ. Джонсон деген вратарь. Ема, базар жоқ. Ойыншы ұстаймын деп ойламап едім негізінде. Ана жерде, достар, ойыншы ұстаймын деп ойлаған жоқ едім. Балдарға жіберемін ғой мынаны. Ема. Достар, көріп отқандарындай, мына жерде міне Бекхэмнің мынандай несі бар. 250 мен 500 мың арасында монета және усилие навыков, тренировочный опыт және мына жақта ойыншылар. Осы ойыншыларды түсіріп алу керекпін. Мен енді ең соңғысын түсірдім. Сонда да жақсы. Көрейік, екінші пактан бізде ойыншы түспейтін шығар енді, иә. Бір рет бердім деп, бір рет бердім деп бермей қалатын шығар қазір. Ема. Көрейік. Так, о, монета, ё-моё. Бізде қазір почти 6 миллион болды, иә. Нормально. О, тағы монета ма? Базар жоқ, достар. Давайте. Ал, достар, сендерге бүгінгі видео ұнады деген ойдамын. Ұнаса, лайктарыңды басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Біздің арнаның дамуына үлес қосыңдар. Енді ендеше видеомызды аяқтайық. Сіздермен болған мен, Ела FIFA арнасы. Сау болыңыздар.